Оян қазақ, бұл ұран емес. Міржақыптың халқы үшін соққан жүрегінің үні еді. Міржақып Дулат қазақ халқының ұлттық санасын оятқан ұлы күрескер. 1885 жылы Торғайда дүниеге келген. Бала күнінен білімге құштар болған ол, қалам мен күресті қатар ұстады. 1909 жылы Қазан қаласында жарық көрген «Оян қазақ» кітабы халықты надандықтан арылып, еркіндікке ұмтылуға үндеді. Бұл кітап Ресей үкіметін шошытып, бірнеше рет тәркіленді, бірақ халықтың жүрегінен ерекше орын алды. Міржақып Алашорда үкіметінің белді мүшесі болды. Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейхановпен бірге қазақ мемлекеттілігінің іргесін қалады. Бұл үшін қуғынға ұшырады, бірақ соғысты тоқтатпады. Ол Ахметпен бірге қазақ газетін шығарды. Бұл газетте саясат, білім және ұлт тағдырына қатысты өткір мақалалар жарияланып отырды. 1930 жылы тұтқындалып ГУЛАГ лагеріне айдалды. 1935 жылы Соловкиде дүниеден өтті. Кеңестік жүйе оны халық жауы деп айыптағанымен, қазақ халқы оны мәңгілік ұмытпады. 1988 жылы Міржақып Дулат толықтай аяқталды. Еліміз тәуелсіздігін алғаннан кейін оның есімі қайта жаңғырып, ел есінде мәңгілікке қалды. Оян қазақ, бұл бүгінде өзекті үн. Міржақып Дулаттың арманы азат, білімді, бір тұтас ұлт. Ал біз сол арманның мұрагеріміз.